Қайырлы күн, ассалаумағалейкум бәріне, достар! Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі жұма бәріне қабыл болсын. Жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын дегім келеді. Ал біз таң атпай тұрып Айдаш екеуміз бір съемкаға келдік. Алдада жақсы жақсы фото, видеолар күтіңіздер дегім келеді. Бәріне сәтті күн болсын. Ассалаумағалейкум, ағайын! Қалайсыздар, амансыздар ма? Бүгін Ернар екеуміз Сөз салам дейсіз десең. Сөз салам. Ажар кетіп қалған сияқты еді, кімге салайын деп. Бүгін біздің осы жерде бізді осылай біраз уақыттар бойы тамақ беріп, әйтеуір бізге жылы қабақпен қарайтын, негізі анамыздай болып кеткен үлкен апайымыз, әпкеміз бар, Назгүл тәтеге осындай бір букет, бүгін туған күні, осылай құттықтауды жөн көрдік, бұйырса. Бүгін бізде тамақ беретін Назгүл тәтенің туған күні. Бәріміз құттықтап жатырмыз. Күшті тамақ берсін Ой, ой, десең. ой, ой, ой. Әзірге первая поздравила. Бәрі жақсы көреді Я тәтені. Красота болып түстің ғой. Ой, жандар. О, рахмет. Туған күніңізбен, тәте. Спасибо, спасибо всем. Бізде ең қатал, бірақ жүрегі ең жұмсақ жан ғой. Барлықтарыңыз қалайсыздар? Жұма қабыл болсын! Жаңа қатты біртүрлі болып қалды, сөйлей алмай қалдым. В общем, по Фурманова келе жатсам, полиция қызметкерлері, простонародье менттар қаптап тұр екен да. Бір өтейін деп жатыр ғой. Соларды көрсем, бір сескенемін жаман. Ештеңе білдірмесем де бар ғой, жым жым болып қаласың ғой. Бір өз өзіме тисе кететін сияқты ма? Бүкіл әлемде солар бір қорғаныш сезімін оятса, бізде ғана осознанно солардан қашып жүреміз әйтеуір. Бәле қорма деп қоямын да. Сол, достар, жұмаларыңыз қабыл болсын және демалыстарыңыз жақсы өтсін.